Армысыз көрермен, эфирде бағыт, студиядай Жарқын Аспандиярқызы. Бүгінгі студияның қонағымен таныс болай. Қазақстан Республикасы Мемлекеттік қызметістері агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы Жандос Сәрсен. Жандос Шералалы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош келдік. Енді президент Қазақстан халқына жолдауында мемлекеттік басқарусының тиімділігін атап өткен болатын, сондай-ақ ел дамуында шешуші рөл атқаратын бірқатар жүйелі мәселелерді айқындады. Осы ретте мемлекеттік қызметтегі өзгешіліктерге бір тоқтала кетсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Енді бірінші кезекте қазіргі уақытта біздің мемлекет қызметтің алдында тұрған тапсырмалардың бірі ол кәсіби мемлекеттік аппаратты құру, яғни мемлекеттік аппараттағы мемлекет қызметшілердің кәсіби деңгейін көтеру. Ең алғаш рет президент 2019 жылы өзінің жолдауында осы мемлекеттік басқару ісінің тиімділігінің маңыздылығы туралы айтқан болатын. Және сол жерде жаңа халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын ұсынған болатын. Сол уақыттан бастап жаңағы адам мемлекет үшін емес, мемлекет адам үшін деген іргелі қағидат қалыптаса бастады. Осы халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының аясында мемлекет енді жұмысын шамалы өзгертіп, осы халыққа бет бұрып, солардың сұрақтарына көңіл бөліп, жаңа ден қойып, жұмыс істей бастады. Одан қоса енді халықта бұл тұжырымдаманы естіді. Халықта талап етіп жатыр жаңа сол тұжырымдаманың негізінде жаңа біздің неге сұрағымызға құлақ асыңыздар деген сияқты. Солай бір ашықтық пайда болды. Бір ашықтыққа бір жол ашылған сияқты. Мемлекеттік аппараттың одан дәрі қарай енді ашық, халықпен тығыз жұмыс істеуіне осы идея бір жол ашқандай болып отырды. Яғни бір қандай да бір жаңа бір саяси бір мәдениет пайда болды деп айтуға болады. Одан бөлек енді тағы айтып кететін нәрсе, президент айтып кетті, ол әрбір мемлекет қызметші өзінше жұмыс істеу арасында адал болу керек, әділ болу керек, заң шешімдері заңға сәйкес болу керек деді, және өзінің ісімен сөзіне жауап беретіндей болу керек деді ғой. Ол да біз үшін өте маңызды. Одан бөлек азаматтардың бізге мемлекеттік органдарға жазатын өтініштеріне талдау маңыздылығы туралы айтылды. Азаматтар біздерге өтініштер жазған кезде бұл да азаматтар мен мемлекеттің арасындағы бір байланыстың механизмі ғой. Яғни бір проблеманың шеңберінде адамдар өтініш жазады. Ол өтініштің барлығын біздердің талдай алуымыз, проблеманың қайдан шығып жатыр, оны білуіміз, оны шеше алуымыз, нақты шешім қабылдау, сол арқылы проблеманы шешу, бұның барлығы бұл да өте маңызды. Одан бөлек жаңа мемлекет қызметке жалпы үміткерлерді енді тағайындаулар болып жатады ғой. Сол тағайындау барысында олардың жаңағы бір моральдық қасиеттері, кәсіби қасиеттеріне мән беру, бұрын істеген жұмысындағы жұмысының нәтижелігі оларға да мән беру керек деді ғой. Жаңағы енді осының бәрін жинақтап айтқан кезде енді сіз жаңа не өзгешіліктер болады деп отырсыз ғой, енді осының аясында қандай да бір заңнамалық деңгейде енді өзгерістер болатын шығар, бірақ осы дүниенің барлығы айтылғаннан кейін мемлекет қызметші деген осы бүгіннен бастап, сол естіген уақыттан бастап осының барлығын жұмысында негіз ретінде пайдалана беруге болады деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Яғни жаңағы мемлекеттік қызметті жүйелі даму үшін осы 5 жылға арналған тұжырымдама қабылданды, иә, өзіңіз айтып кеткендей. Енді бұл тұжырымдама аясында мемлекеттік қызметке түсу және шығу тетіктері жеңілдету мәселесі де айқындалды. Осы тұрғыда осы түсу тәртібіне тоқтала кетсеңіз мемлекеттік қызметке. Рахмет. Қазір уақытта мына іріктеу жүйесі мына тестілеуден өту, жеке қасиеттерді бағалау, одан кейін мемлекеттік органда әңгімелесуден өту, 3 сатыдан тұрады ғой. Бұл жүйенің істеп жатқанына бір 7 жылдан асты. Осы аралықта мемлекеттік органдар үшін жаңа бос орындарды толтырудың негізгі механизмі болып табылады. Қазір уақытта енді көп сын айтылады бұл іріктеуге, себебі ең негізгі қорытынды шешімді конкурстық комиссия қабылдайды. Ішінде отырған біздер баға қою арқылы аламыз немесе алмаймыз. Тиісінше халықтың арасында осы іріктеу рәсіміне қандай да бір көзқарастары бар, ашық емес деген сияқты. Күмәнмен қарайды. Себебі адам қатысып отыр ғой конкурста. Мәселен солар қабылдайды, алатын алмайтын. Сондықтан да президенттің осы іріктеуге мемлекет қызметке келу барысындағы артық тосқауылдар мен кедергілерді алып тастаңдар деген тапсырмасы болды. Сол тапсырманың аясында жаңа іріктеу рәсімі е-қызмет ақпараттық жүйесі арқылы жүргізіле бастады, яғни автоматтандырылған түрде. Енді бұл пилоттық жобада жүріп жатыр. Қазір уақытта жылдан жылға бұл масштаб аясында мемлекеттік органдарды қосып, қазір 44 мемлекеттік орган кірді. Осы жылдың басынан бастап Қарағанды облысының әкімдігі және біздің облыстық тексеру комиссиясы, РИФКОМ дейміз ғой, солар кірді. Енді бұның ерекшелігі қандай? Бұның ерекшелігі бұл енді ақпараттық жүйе арқылы жүргізілгеннен кейін үміткерлер бір жерге адрес арқылы барып тестілеуден өтудің керегі жоқ. Яғни бүкіл кезеңдерде, егер сізде компьютер, ноутбук болса, интернет болса, қашықтықтан үйіңізде басқа өзіңіздің қазіргі жұмыс орныңызда отырып өте берсеңіз болады. Бұл да бір уақыттың тиімділігі, иә? Әрине, уақыттың тиімділігі. Баяғыда, егер есіңізде болса, мысалы, тестілеу залдары тек Қарағандының басында болды, мысалы, Балқаштан елдер келіп Қарағандыға тестілеуден өтіп қайтып кететін мемлекеттік қызметке кіру үшін. Сол кездері ол мәселені біздер Балқашта тестілеу залын ашып, шешіп жеңілдеттік, иә, елге қолайлы болсын деп. А енді одан да жеңілдеген сөз, сіз үйден де шықпасаңыз болады. Одан кейінгі бір дүние, ол қазіргі бана мен айтып өткен ескі жүйе бойынша, қолданыста ғой әлде, бірақ ескі деп атайық жарайды, пилоттық емес жүйеде. Сіз қандай санатқа барасыз мемлекеттік лауазымға? Соған байланысты сіз 9, 8, 7 заң бойынша тестілеу тапсыру керексіз. Ол да оңай емес. Қазір ақпараттық жүйеде тек қана 4 заңнан тапсырасыз. Енді ашықтығына келетін болсақ, ашықтығы ол әрбір үміткер ол жерде тіркеліп, өзіне қажетті ақпараттың бәрін ақпараттық жүйеге жүктеп, тестілеуден, төртеуден өтіп, лауазымдарға, конкурстарға қатыса беруіне болады. Егер сіз қатыссаңыз, сізге ID номер беріледі. Яғни сіздің аты жөніңіз көрінбейді бізге әңгімелесу комиссиясына дейін. Кімнің қатысып жатқанын, кімнің қай кезеңнен қалай өтіп келе жатқанын біз білмейміз. Осы ашықтықты солай қамтамасыз ету. Одан кейінгі мәселе конкурс комиссияда әңгімелесу деген мұнда да бар, бірақ бұл әңгімелесуде орта есеппен кемінде бір балл алсаңыз, негізгі қорытынды шешімді, кім жеңімпаз деген шешімді конкурстық комиссиясы айқындамайды. Яғни сіздің бүкіл алдыңғы кезеңдерде алған ұпайларыңыздың жиынтығын ақпараттық жүйенің өзі есептеп, мысалы бірнеше адам қатыссақ, соның ішінен ең көп жинаған сіз болсаңыз, сіздің ана тіркелген кездегі кабинетіңізге, жеке кабинетіңізге ақпарат жібереді, сіз жеңімпаз болдыңыз деп. Сонда, яғни адам шешім қабылдамайды, ақпараттық жүйе шешім қабылдайды. Және сіздің өтпеуіңіз бірінші кезекте сіздің дайындығыңызға, яғни сіздің жинаған ұпайларыңызға байланысты. Енді бізде алғаш рет бұл өңірлік кадрлық резерв іріктеу өтті ғой. Жалпы қанша адам үміткер болды? Соған бір тоқтала кетсеңіз. Рахмет. Іріктеу қалай өтті деген сияқты. Жалпы Әділетті Қазақстанның экономикасы деген жолдаудың аясында айтып кетті ол кез келген реформаны сапалы түрде жүзеге асыру үшін ол әрине сонымен айналысатын мемлекеттік қызметшілердің кәсіби деңгейі, олардың жауапкершілігі, олардың саяси қалау ерік жігерлерінен тікелей байланысты. Сондықтан да бағанағы айтып кеткендей, кез келген нәрсені жүзеге асыру сапалы түрде оған кәсіби мамандар керек. Сондықтан да осы әзір соңғы уақытта жүріп жатқан жобалардың бірі ана президенттік жастар кадр резерві, ол анау республикалық деңгейде жүріп жатқанда. Одан кейін енді облыстық, өңірлік деңгейде осы облыстағы басшылық лауазымдарға ертең дайындайтын, келетін үміткерлердің пулын жасау үшін бана сіз айтып отырған өңірлік кадр резерві ұйымдастырылды. Жақында оның тізімі аяқталды. 25 адам резервке алынды. Жалпы енді оның басында енді құжаттарын тапсырғанда қателеспесем бір 400-ге жуық адам тапсырды. Бірақ енді әрбір сатыдан өту барысында іріктеліп осы 25 адам резервке кірді. Енді ол резервшілер, мысалы, қандай лауазымдарға ие бола алады? Олар енді былай айтқанда, енді әзір бізде сайланбалы лауазымдар да бар ғой. Ол сайланбалы лауазымдарды есептемегенде енді өрге сайлау арқылы тағайындалады. Енді елге түсінікті болсын, аудан әкімінің орынбасары, аудандарда, сол аудан әкімдігінде аппарат басшысы, одан кейін дербес бөлімдер бар түрлі, құрылыс бөлімі деген сияқты түрлі дербес бөлімдерге, облыс әкімдігі, облыстық мәслихатты аппарат басшысының орынбасары, РИФКОМ тексеру комиссиясының аппарат басшысы, тексеру комиссиясының мүшесі деген сияқты лауазымдарға олар тағайындалады. Енді осы резерв арқылы іріктеліп алған жастар осы кадр тапшылығын қаншалықты шешіп жатыр? Енді бұл іріктеу жақындағана аяқталды ғой. Жақындағана аяқталды. Сондықтан да енді келешекте біз әрине ойлаймыз, енді бұлар іріктелген жастар болғаннан кейін, енді басында өзі талап болу, жаңағы 35 жастан аспаған, кемінде 3 жыл жұмыс өтілі бар, жаңағы Қазақстан Республикасының азаматы, білім жоғары болу керек деген. Енді былай айтқан кезде сол жерге енді үздіктердің үздігі, белсенділігімен, бір өздерінің бір ой өрісімен көзге түскендер енді былай өтті ғой енді. Сондықтан да біз ойлаймыз, енді қандай да бір жаңағы бос лауазымдарды орнын толтыру, солар тағайындау арқылы ертең олардан бір нәтиже күтуде өзің бір сенімді ақтайды деп ойлаймыз, бұйырып жатса. Иә, енді мемлекеттік қызметші жалпы қандай қасиеттерге ие болу керек? Енді мемлекет қызметтің өзі енді қоғам тарапынан айтылған ғана кодексте, қоғам тарапынан бұл білдірілген ерекше сенім дейді. Сондықтан да мемлекет қызметші деген ол енді әрине бана айтылып кетті, жаңағы жолдаудағы президенттің айтқан сөздерінің аясында айтатын болсақ, бірінші кезекте ол адал болу керек, әділ болу керек, шешімдері тек қана заңның аясында қабылданатындай, істеп жатқан жұмысымен сөзіне әрине жауап бере алатындай, елмен тығыз жұмыс істей алатындай, елден қорқпайтын, байланысқа шығатын, істеп жатқан жұмыс туралы айтып бере алатын, неге істелін жатса, соны түсіндіріп беретін, болмай жатса, неге болмайатын түсіндіріп беретін. Сондай бір жауапкершілігі бар, моральдық, барлық қасиеттері жоғары, сондай бір болу керек деп ойлаймын. Енді жасырын емес, қазір әлеуметтік желіде мемлекеттік қызметшілерге қатысты пікірлер жиі айтылады ғой, дұрыс емес пікірлер. Мысалы, бұны заң аясында қалай әрекет ету керек? Енді бірінші кезекте енді мен ойлаймын, мүмкіндігінше ондай нәрселердің болмауына тырысу керек шығар бірінші кезекте. Себебі мына ақпараттық технологиялардың заманында кез келген ақпарат ол өте тез тарап кетеді. Оны тоқтату біздің қолдан келмейді. Одан кейін тарап кеткен ақпаратқа кері ақпарат беру, одан кейін оның ондай емес екендігін білсендіру деген ол өте қиын. Сондықтан да бағана айтып кеткенде кез келген мемлекет қызметші бірінші кезекте жұмысына өте мұқият, өте жауапкершілікпен қарап, жаңағыдай сіз айтып отырған бір әртүрлі пікірлердің тарап кетпеуіне, тарамауына әрекет жасау керек деп ойлаймын. Жалпы енді заңнама бар ғой, енді өтірік бір жалған ақпараттар тарап жатса, әрине мемлекет қызметші ол да адам ғой, ол да осы қоғамның мүшесі, ол да біздің елдің азаматы. Сондықтан осы азаматтық заңнама, әкімшілік заңнама деген сияқты солардың аясында сотқа жүгіну арқылы өзінің жаңағы ар-намысын қорғауға құқығы бар деп айтуға болады. Енді бағанадан тұжырымдама жайлы айтып жатырмыз. Жалпы осының аясында мемлекеттік қызметтер көрсету саласында қандай жұмыстар жоспарланып отыр? Иә, бұл тұжырымдаманың аясында да енді біздің мемлекет қызметтері агенттігі осы көрсетілетін мемлекет қызметтердің сапасын бағалайтын, одан кейін баға беретін мемлекеттік органдардың арасында уәкілетті орган болғаннан кейін ол да енді тыс қалған жоқ. Жалпы негізгі ол салада енді 1300-ге жуық реестр дейміз ғой, мемлекет көрсетілетін қызметтердің тізіміне мүмкіндігінше әзір әлеуметтік маңызы бар, қоғамдық маңызы бар қызметтерді тауып, анықтап, соларды сол жерге қосу, одан кейін олардың көрсетілу сапасына қоғамдық мониторингті ұйымдастыру деген ойлар айтылып, солар келешекте жүзеге асады деп ойлаймыз. Енді мысалы жыл аяқталып қалды, тағы қандай жұмыстар қолға алынып жатыр? Жалпы енді жұмыс туралы айтайық, жұмыс жалпы көп. Енді мына қазіргі енді сіздердің эфирлеріңізді пайдаланып айтып кетейін. Қазір уақытта біздер бірден-бір үлкен науқан ретінде жұмысымызды жоспарлап отырған бағыттың бірі әзір жаңа заңнамаға сәйкес, енгізілген өзгерістерге сәйкес, биыл Қарағанды облысында енді жоғары оқу орындарын бітірген жастар бар. Олардың ішінде жаңа мемлекеттік грант бойынша оқыған және GPA дейміз ғой, бағасы 3.33-тен төмен емес студенттер болса, әзір олар осы аудан деңгейінде мемлекеттік қызметтерге конкурс тағайындалу мүмкіндігі бар. Сондықтан да біздер әзір үлкен жұмыстың бірі осы университеттерден сол грантпенен оқыған балдарды алып, тізімін соларға хабарласып, құқықтарын түсіндіріп, мемлекеттік қызметке кіруге көмектесіп жатырмыз. Одан нәтиже қалай? Нәтиже жақсы. Қазір 10 баланы жұмысқа кірді. Яғни сұраныс бар, я, жастар арасында? Арасында енді бар, я, осы бүгінгі күнге дейін біз әзір 10 баланы, биыл түлектердің ішінен 10 баланы жұмысқа алдық. Әрине, кейбіреулері бірден келсе қоймайды. Себебі енді жаңағы 4 жыл былай айтқанда қалада оқығаннан кейін біреулер ауданға барғысы келмейді, өздерінің ауылдарына. Біз олармен сөйлесеміз, енді өзіңіздің ауылыңыз ғой. Өзіңіз сонда өстіңіз, мектеп бітірдіңіз. Енді неге осы мүмкіндікті пайдаланып, ертең мемлекеттік қызметке келетін болсаңыз, онда сол ауылдан бастаңыз, ауданнан бастаңыз. Ол қазір сіз конкурссыз тағайындалды деген сөз, ол сол жерде қалып қояды деген сөз емес қой. Конкурссыз келдіңіз, жұмыс істеңіз, әрі қарай жақсы жұмыс істеп мемлекеттік қызметке ұнап жатса, кейін өсуге бір мүмкіндік қой. Ертең сізге ешкім айтпайды, ауылда ауданда істемедің деп. Ауыл ауданда істедің, өзің ауылыңа, ауданыңа қолынан келгенше бір жұмысын істеп, үлесін қосын деген сияқты. Солай түсіндіріп кейде болады, жастар қайта хабарласып атады, мен ойландым, баратын болдым деп. Осылай 10-ға жеткіздік. Енді бұйырса ойлап отырмыз, осы бір үлкен бір университеттердің базасында осы түлектермен енді келесі жылда бітіреді. Өзіңіз айтпақшы, жыл аяқталуға жақын қалды, келесі жыл әнімін дегенде тағы да жаңа түлектер пайда болады. Соларға осы құқықтарын түсіндіріп, осы заңнаманы түсіндіріп, мемлекет қызметке келу мүмкіндіктері туралы айтқымыз келіп отыр. Енді ол жаққа барғанда да бір жағдай жасалынған ғой? Иә, енді мемлекет қызметтің ерекшелігіне, мемлекет қызметте біріншіден тұрақты айлық, тұрақтылық, одан кейін кәсіби өсу. Бізде меритократияға үлкен көңіл бөлінеді. Егер мемлекет қызметші жұмысын сапалы, жақсы орындап жатса, қазір заңнамада бәрі қарастырылған ғой. Бір жылдың қорытындысы бойынша сіз мысалы өте жақсы деген бағаланып болсаңыз, сізді конкурссыз келесі лауазымға тағайындай салуға болады. Немесе 2 жылдан бері осы бір лауазымда отырған болсаңыз, ол да сізге негіз келесі бір тұрған жоғары лауазымға конкурссыз тағайындау. Бұл айтқанда ауысу тәртібімен тағайындау. Одан кейін жаңа айтылғандай тұрақтылық бар, кәсіби өсу бар, тәжірибе жинау деген нәрсе бар. Сондықтан да қызықты сала деп ойлаймын. Яғни енді адамның өзіне де байланысты ғой. Әрине, әрине. Енді Жандос Сәрсен студиямызға келіп, уақыт бөліп сұрақтарға жауап бергеніңізге рахмет. Алдағы жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Амандықта жүздескенше.